Ага, үйдө гитара, барабан, инструменттер болса канчалыкты дұрыс дейді. Бір сондай бір сұрақтар тауып аласыздар да, не болады? Іштеңе болмайды. Сіздер нағы болса, мына тілменен боғауыз сөйлегенде сұрамайсыздар. Неге жалаңбаш мысалы, сіздің суретіңізді мысалы аккаунтыңызды көріп тұрмын. Шашыңыз ашқан, неге шашымды ашып жүрсем не болады деп сұрамайсың сен. Барабан тұрса не болады? Барабан тұрса барабан болады. Гитара тұрса гитара болады. Басқа ештеңе болмайды. Бірақ сондай бір мелочь, үйде барабан тұрса, періште кірмей қояды күнде. Не, как будто бір періштелермен күнде кездесіп жүргендей сөйлейсіздер да? Періштеге күнде көріп, ассаламу алейкум братан деп жүргендей. Бұл басқа нәрсе қалып қалғандай, басқа нәрсе бітті ме деп сұрайтын. Үйде арақ тұр сенде, шампанский тұр сандықта тығылып. Үйде өсек бар, өтірік бар, ғайбат бар, зина бар, басқа күнә бар. Жоқ, жоқ болған бәрі. Шай ішіп отқанда күшті деп отырасыздар ма? Бисмиллахиррахманиррахим деп отырасыздар ма? Кетеді ғой неше түрлі сөз, президент, мрезидент бәрін бітін шығарасыздар. Ол кезде сіздер шариғат сұрамайсыздар. Шариғатта харам ба, харам емес пе? Енені жамандағанша, күйеуің кетіп қалғанда ана өзің сіңлің келгенде осы енең қанымды ішті бар ғой, осы өліп қалса екен дегенді сұрамайсыздар оны. Ол нормальный ол. Қайын сіңлің вообще шайтан, вообще оңбаған. Оны жүргіш қылып тастайсың, апарып мусорға сүйреп апарып тастайсың. Оған керек кезде оны сұрамайсыздар. Ал енді бір үйде гитара тұрса не болады, барабан тұрса не болады? Барабан болады дейді, басқа не болады? Не болады? Ештеңе болмайды. Анау харам, мынау харам. Сұрайтын нәрсені сұраңыз. Харамның түр-түрі табылып жатыр ғой үйде. Жоқ, оны сұрамайды. Бүйтсе не болады? Үйде вино тұруға бола ма десең, үйде вино жоқ па не? Сол қызық та бізге бір жұмыртқа тауы болса, тау қойылып қалса, содан кейін баяғыда біреу сұра десе сұрайды, Ибрахим пайғамбар құрбан шалды ғой дейді ғой баяғыда дейді, иә соның терісі не істеді дейді. Не істеді? Не істеді? Аяғына төседі, Қытайға өткізді, не маңызды ма дейді сол не істегені? Бір болмайды мырза. Ана бағана бір нәрсе естіп алады, бір ұстаздан, бір имамнан бір нәрсе естіп алады да, содан кейін сол шұқып әкеліп тұрып бүйтіп сұрайды. Әй, одан басқа нәрсе толып жатыр сұрайтын. Күнәдан былай, күнәнің ішінде бүйтіп шомылып, шомылып, шомылып жүреміз да. Соны сұрасаңдаршы, осы күнә ма? Қаншалықты күнә? Қашан қойсам болады? Осы өсек деген бәлені қоя алмай жүрмін. Қалай қояйын өсекті? Дей сұрасаң, жарасыпты. Соны ойланамыз, кітаптарды оқимыз. Қалай бұл өсек деген бәлені қалай қоямыз дейміз. Жоқ, бізде жаңағы гитара бола ма, гитара сурет салуға бола ма деген сияқты.